Ал Венесуэлада ұлттық валюта басып шығаратын мүмкіндік жоқ, өйткені мемлекет британдық баспаханаға қарызын өте алмай отыр. Бересми мәлімет бойынша Каракстың берешегі 71 миллион долларға дейін жетеді екен. Айта кеткен жөн, қаңтарда президент Николас Мадуро экономикадағы төтенше жағдай туралы жария еткен болатын, өйткені елде инфляция деңгейі өскен, мемлекет кірісі азайып, тауар тапшылығы сезіле бастады. Оның үстіне Латын Америкасының бұл елі қуаңшылықтан зардап шегіп отыр. Салдарынан өзендердегі су деңгейі төмендеп, содан электр станцияларының жұмысы тежеліп, энерго тапшылығына әкелген.